Ұлттық Ұлан жауынгерлері тәжік ауған соғыс ардагерлерінің ескерткіштеріне тағзым етіп әскери патриоттық шара өткізді. Оған Ұлттық Ұланның бас қолбасшысы тәрбие және әлеуметтік жұмыстар жөніндегі орынбасары Қайрат Үмбетов қатысты. Мұндай шара өскелең ұрпақты елдікке, ерлікке, бірлікке шақыруға арналған. Тағылымды жиындар жер-жерде республика бойынша әр әскери бөлімде өткізілуде. Қайрат Үмбетовтің айтуынша, ерлікпен қаза тапқан жауынгерлерді еске алу барлық өңірлерде ұйымдастырылуда. Қазіргі таңда Өскемен қаласында орналасқан Ауғанстан соғысының ардагерлері мен сарбаздары, Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен және біздің Ішкі істер министрінің ішкі әскерлерінің 95-ші жылы тәжік-ауған шекарасында қаза болған 17 сарбазымызды еске алу, тағзым ету мемориалына келіп, гүл шоқтарын қойдық. Бұл шараларының барлығы Қазақстан Республикасы Ұлттық Ұланның ақпараттық насихаттау тобының жоспары бойынша еліміздің барлық өңірлерінде орындалып келе жатқан нәрсе. Осыдан 27 жыл бұрын жат елде интернационалдық борышын өтеп жүрген 17 қазақстандық жауынгер қаза тапты. Бүгін ол жандардың рухына тағзым етіліп, ескерткіштеріне гүл шоқтары қойылды. Сам я являюсь ветераном боевых действий, поэтому... Мен өзім 26 жыл әскери қызметте болдым, және әлі күнге дейін қызмет етіп келемін. Соғыс ардагері болғандықтан бұл тақырып маған жат емес. Біз осындай шаралар арқылы жастарды отансүйгіштікке тәрбиелейміз. Ерлікпен қаза тапқандардың есімдерін мәңгі жадымызда сақтау, құрметтеу біздің парызымыз. Тәжік-ауған шекарасындағы қақтығыста қаза тапқан 17 сарбаздың 6-ы Шығыс Қазақстан облысынан. Мадина Сүлейменова, Александр Каримов, Алтай ақпарат.